15 мамыр халықаралық отбасы күніне орай Бөрлі аудандық полиция бөлім қызметкерлері арасында көңілді сөре спорттық сайыс өткізілді. Жарысқа аталған бөлімде жұмыс жасайтын қызметкерлердің жанұялары қатысып, мамандар өздерінің ұл-қыздарымен сынға түсті. Қызметтен бөлек ұжым арасындағы сыйластықты арттырып, салауатты өмір салтын қалыптастыруға бағытталған шаралар алдағы күндерде де жалғасын табады, дейді бөлім басшылығы. Бүгін Бөрлі ауданының жеке құрамының қызметкерлерінің арасында отбасылық сайыстар ұйымдастырылды. Мына отбасы күніне байланысты бүгін, яғни, 4 отбасы қатысып жатыр. Оның 3-ші учаскелік полиция инспекторы болса, біреуі жол патрульдік полиция қызметкері. Семен осындай ойын, мына орысша веселый старт дейді ғой, өте тамаша өтуде. Бұл деген жаңа жеке құрамның арасындағы татулықты нығайтуға, сыйластықты нығайтуға өз септігін тигізеді. Енді осындай жарыстар, жалпы осындай шаралар жиымдастырылатын болады. Сонымен қатар биылдың өзінде 3 рет жеке құрамның жаңа қызметкерлердің балаларының арасында сурет салудан тағы да жаңағы неше түрлі тақпақ айтудан басқа да түрлерінен конкурстар өткізілді, онлайн конкурстар. Жаңағы жеңімпаздары, жаңа белсене қатысқандар үшін Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің бастығының атынан арнайы сыйлықтар мен жаңағы грамоталармен марапатталып жүр. Ер азамат елдің тірегі ғана емес, отбасының қорғаны, ұл-қыздарының арқа сүйер панасы. Ал осындай жарыста әке өз перзенттерімен бір болып, алда тұрған қиындықтарды жеңіп шығуға ұмтылса, бірге қуанып, бір-біріне арқа сүйесе, басты жетістік сол болмақ. Бүгінгі іс-шара бойынша отбасы күніне орай ұйымдастырылған Бөрлі аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері арасындағы іс-шара, спорттық іс-шара, біз бүгін өз жанұямызбен осы іс-шараға қатысып отырмыз. Біз өте қуаныштымыз. Балдарымыздың көңіл-күйі өте тамаша. Осыған байланысты 15 мамыр күні халықаралық отбасылар күнімен бүкіл қазақстандықтарды мейрамдарымен құттықтаймын. Әр отбасыға бақыт, шаттық тілеймін. Осылай ұйымдастырылған іс-шара бойынша Бөрлі аудандық полиция бөлімінің басшыларына алғысымыз шексіз. Бізді, балдарымызды елеп осындай іс-шараларға қатысқандар үшін көп көп рахмет айтады. Жалпы көңілді сөре спорттық сайысында әр қатысушыға шапшаңдық пен ептілік, дәлдік, өзіне деген сенімділік ауадай қажет. Сайыс қорытындысы бойынша Сұлтанғали отбасы 1-ші, Кенжебаевтар отбасы 2-ші, Сәрсенғалиевтар жанұясы 3-ші орынға табан тіреді. Бегімбаевтар жанұясы жеңіске деген жігер үшін номинациясына ие болды. 5 сайыс бойынша бақ сынаған жанұялардың барлығына дипломдар мен сыйлықтар табыс етілді. Өтепберген Қарасай, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ, телеарнасы.